Сәлем қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Міндетті түрде каналыма жазылып, лүпіл басып, қолдап отыруды ұмытпаңыздар. Бүгінгі кезекте біз қысқа көкөністерді мұздатқышта қатырып сақтаудың әдісімен бөлісуді жалғастырамыз. Бүгін қиярды қатырамыз, қиярды қалай қатырамыз, не үшін қатырамыз, бәрін түсіндіріп өтем. Сәбізді қатырамыз, редьканы, цветная капустаны, брокколиді. Ондай болса бастайық. Бірінші редька мен сәбізден бастаймыз. Редька мен сәбіздің қабығын аршып алып, жуып, сүртіп, кептіріп аламыз міндетті түрде. Сосын тамаққа өзіңіз қандай формада қосасыз, солай кесіп шығасыз. Мысалы, мен редька мен сәбізді нан салмаға қосқанды жақсы көремін. Ірілеу қылып тураймын. Мінекей, бір тамаққа, бір жасаған нан салмаға жететін бір редьканы, бір сәбізді турап, араласып, осылай пакетке салып қоямыз. Енді осы күйінде, пакетке салған күйінде мұздатқышта сақтай береміз. Және тағы бір нені көрсетсем, майдалау турап, лагманның подливына қосамын. Кәдімгі домашний лагман сорпасы бар, уйгурский емес, домашний дунганский лагман жасағанда. Мінекей бұны жаңағы айтқандай домашний лагманға қолданып, осылай және ұзыншалап турап та салып қоям кейде. Бұны осылай төрт бүріштеп саламыз. Осылай барлығын өзіңіздің қалауыңызда формада турап шығасыз. Мен осылай ірі төрт бүріш және майда төрт бүріш қана тураймын. Мінекей қыздар қатырып қойдым. Бұлай мынандай үшеу шықты, осылай екеу шықты. Енді сіздердің көпшілігіңіздің сұрақтарыңызға жауап беріп кетейін. Бұны неліктен қатырамыз? Бұл қыста да арзан ғой деген сияқты көп қыздар маған сұрақтар қояды. Иә, қыста бұл сәбіз редькада аса қымбат болмайды. Бұның бір плюсы осылай қатырғаның. Біріншіден уақытыңызды үнемдейді. Қолыңыз бос кезде өстіп қатырып тастасаңыз, холодильниктен, морозильниктен алып дайындай бересіз. Екіншіден, холодильникте мысалы бұзылып баратқан, тұрып қалған, көктеп кеткен, көктейін деп атқан бір овощтарыңыз болса, осылай қатырып қойсаңыз, ысырапшылдық болмайды. Және ең маған қатырылған көкөністердің бір ұнайтын жері, мысалға сәбіз свежий күйінде 20-25 минут піседі. Редька 35-40 минутта піседі. Ал морозильникте қатырылған көкөністер тез піседі. 5-6 минут, 6-7 минутта дайын болады. Өте асыққанда уақытыңыз үнемдейді. Және де басқа көкөністер сияқты бұны да тамаққа мұз күйінде қосып қуырып жібереді, сол кезде қалпына түседі. Вроде бәрін айттым. Енді келесіде брокколи мен цветная капустаны жасаймыз. Цветная капуста мен брокколиді қатырғандағы ең маңыздысын айтайын. Брокколиді да, цветная капустаны да жууға болмайды. Әше жууға болмайды. Жусаңыз уже дұрыс қатпайды, бұзып аласыз. Малина қатырғанда, клубника қатырғанда жумайды. Ежемалина деген сияқтыларды жумайды оны. Сойге теріп алып, сойге қатырады. Жуса, ол дұрыс сақталмайды. Қатып әрине, бірақ дәмі уже өзгеріп кетеді. Дұрыс дәмін өзгеріп кетеді. Ал егер жумай салса, сойге свежий болып қыстың күні жейсіздер. Цветная капуста мен брокколиді. Енді өзімізге керек неде размерде кесіп аламыз. Енді брокколиді кесеміз. Брокколиді дәл солай нелерге соцветие дейді ғой орысша. Әрбір талына бөліп аламыз. Бізге керек емес түбі. Болды. Мінекей қыздар барлық қатырып қойдым.
цветная капуста. Не, бұны ашып, бұның су аз болғасын бір-біріне жабысып қалмайды. Осылай бос болып қатарлап қатады. Сондықтан ертең ашып, өзіңізге керек, мысалы, осыншамасын тамаққа қосам десеңіз, шешіп алып, қайтып байлап, морозилкаға сақтай берсеңіз болады. Бір-біріне жабыспайды. Сондықтан бір пакетке салып сақтай берсеңіз болады. Болды. Морозилкаға апарып саламыз. Сонымен морозилкаде қысы бойы сақтаймыз. Енді қыздар қиярды қатырамыз. Қиярды қаттылау қиярларды таңдаймыз. Сосын жуып, тазалап, сүртіп, әбден соңын кептіреміз. Сосын тураймыз. Мінекей кесіп дайындадық, дайындық не деп огурцларды. Енді бұны да пакетке саламыз. Көрдіңіздер ме, огурцы сулы да, уже су шығып, пакеттің іші су отыр. Ал мыналар, мысалы, көп құрғақ болып тұр. Сондықтан бұлар жақсы сақталады. Мыналар вообще үсімейді бұлар. Ал огурцы осындай сулы болғасын, ол үсіп, не қылады. Не үшін қатырып жатырмыз, мысалы, бұндай огурцыда қыздар салатқа қолдануға болмайды. Бір жерлерден көрдім, интернетте салатқа қолданса болады деп болмайды. Былжырап кетеді, суы ағып кетеді. Бұны ұзыншалап турап, мясо по-тайскиға қоссаңыз болады, ыстық тамаққа. Мынандай овощтарды айтамын ғой, мен постоянно мұз күйінде ыстық тамаққа салу керек деп. Сол сияқты мясо по-тайскиға салса болады, ұзыншалап турап. Және ал мен болсам, бұны білесіздер ме, неге қолданамын? Осылай бөліп қояйын, ыңғайлы болады. Қыстың күні смузи жасаймын. Қыстың күні смузи жасаймын. Осыны суды, кішкене зелень қосам, кеше қатырған сельдерейді қосам. Өте пайдалы, күшті смузи болып шығады. Және қыстың күні мұз күйінде огурцыдан неше түрлі смузи бар ғой, интернеттен көрсеңіздер. Сондай жасап, мынаны мұз күйінде салып жасасаңыздар, иісі деген керемет болады. Және өте пайдалы. Мен өзім сол смузиге ғана қатырамын. Сіздерге де кеңес берем, әсіресе дұрыс тамақтанып жүрсеңіз, қыстың күнде таптырмайтын зат бұл. Қыстың күні магазиндерден алып жесе болады дейсіз ғой, смузи жасап. Бұндай пайдалы болмайды. Мен өскен теплицада өскен, әр нәрсе қосылған дәрісі бар. Мынандай огурцы болмайды жазың күні піскенде. Сондықтан холодильниктеріңізде, морозильктеріңізде бос орын болса, осылай огурцыды қатырып, қыстың күні смузи жасап жеуге, ішуге кеңес беремін қыздар. Ортасынан осылай бөліп қоямыз. Енді ертең бұл мұз болып, действительно бір-біріне қатты қатады. Сол кезде наны алып, жартысындай бөліп аламыз. Бұны кәдімгідей мұз болып қатты нанның жартысын қолданам десеңіз, енді тарс еткізіп ұрып сындырып, сөйтіп амалдайсыздар. Болды. Мінекей қыздар, қиярды қатырудың ешқандай секреті жоқ, тек қолдану жағы сол, смузиге ғана қолданасыздар, басқа ешнәрсе қолдануға кеңес бермеймін. Айтып тұрмын ғой, біреулер айтады, салатқа, мұз күйінде салатқа қосып жіберсе қалпына келеді дейді. Келмейді қалпына, формасын жоғалтпаса да суы ағып, салатыңыздың сәнін құртып жібереді. Мінекей, бәрі дайын, әдемі, красочный сурет болып тұр. Қазір әдемілеп суретке түсіріп алайын, сосын балконға барамыз. Менің морозильнигім балконда тұр. Биыл жаз бойы не қатырғанымды, морозильнигіме не салғанымды бәрін көрсетем, обзор жасаймын. Ары қарай кеттік. Мына кеше қатырған болгарский перецтарым, который туралған. Тут тоже перцы, помидор. Соответственно, көрсетіп өтейін, қараңыздаршы, помидор жабыспайды, пиццаға не болады.
қолданасың. Қыстай помидор. Қақтан бір-біріне жабыспайды. Біреу екі. Мына жерде бүтіндей клубникалар, малина бар, смородина красная, тағы да клубника. В общем, екі қатардан. Және мына жерде веточкасымен смородиналар бар. Бұны специально украшенияға жасап алып қалдым. Мына асты жағында болгарский перецтер, голубцыға арналған бүтін. 3-4 пакет болды, және мынандай іші тазаланбаған целый духовкаға пісіргенде мынандай бүтін болгарский перецтер пиццаның соусына пайдаланып қыстым бұны. Мынада кәдімгідей подливке қоса бересіздер, как брокколида цветная капустаны пісірген сияқты, сондай уақытта піседі, тез-ақ. Сосын витамины көп өте, интернеттен қарап оқысаңыздар болады. Витамины көп, дұрыс тамақтанғанда таптырмайтын. Кезіктен қатырған зеленді қараңыздаршы, свежий болып тұрады. Кішкене сыртқа шығарасын буланып қалды. Ішінде шашылып тұрып, бір-біріне қатып, жабысып қалған еш нәрсе жоқ. Өстіп, ішінде шашырап тұрып, үсіп қалмайды. Ыстық тамаққа да, салатқа да қолдана бересіздер.